алдағы жылыту маусымына дайындық жұмыстарын жүргізу кезінде пештерін тазартып, басқа да сынық жерлер бойынша сылап, сондай дайындық жұмыстарын жүргізуге шақырамыз. Жылыту маусымы басталар басталмас адамдар зардап шегуде. Ақтөбеде жарамсыз пештен шыққан ыс иесіне екі бала уланып қалды. Май айында жана балам бір күні үйге алып келді. Балам алып келгенде ақниет жылап келді үйге. 17 жастағы ақтөбелік Нұрасхан Тынымжанов ұзақ жылға сотталуы мүмкін. Оған 15 жастағы жасөспірім қызбен жыныстық қатынасқа түсті деген айып тағылып отыр. Қаладағы жол жөндеу жұмыстарының барысында 90-ға жуық заң бұзушылық анықталды. Сапалы жол жобасы аясында тексеру жалғасуда. Армыстар эфирде кешкі жаңалықтар студияда Салтанат Оңғар. Бүгін таңда қаладағы жер үйлердің бірінде екі бала ысқа уланып қалды. Оқиға АЗФ 9 Баубақша ұжымындағы жеке үйлердің бірінде болған. Жылыту пешінен шыққан қою түтін өртке айналмай ауыздықталып үлгерілген. Зардап шеккен 9 және 13 жастағы жасөспірімдер қазір облыстық балалар ауруханасында жатыр. Балалардың денсаулықтары түзеліп келеді. 2007 және 2011 жылғы АЗФ 9 Ақтөбе қаласының АЗФ 9 Баубақша ұжымында тұратын отбасының екі баласы тұншықтырғыш газымен уланған және қазіргі жағдайлары орташа дәрежеде болып табылады, ауруханада жатыр қазір. Және бұл бойынша 2019 жылғы жылыту маусымының алдында осы үйге біздер жаңағыдай дабыл тұншықтырғыш газдың алдын алатын дабыл қаққышын орнатқан болатынбыз. Және бұл дабыл қаққышы дәл сол жағдайда сүндірілді күйде болған. Осыған байланысты біздер қала тұрғындарын алдағы жылыту маусымына дайындық жұмыстарын жүргізу кезінде пештерін тазартып, басқа да сынық жерлер бойынша сылап, сондай дайындық жұмыстарын жүргізуге шақырамыз. Еліміздің бірқатар өңірлерінде карантиндік шектеулер қатаңдатылды. Атап айтсақ, Атырау облысында шектеу шаралары қазанның 12-сіне дейін ұзартылды. Ал елордада коронавирусқа қатысты талаптар сақталмаса, онда қатаң карантиндік шаралардың қайта қабылдануы мүмкін екендігі айтылды. Ал ақтөбеліктер санитарлық талаптарды сақтап жүр ме? Келесі бейнематериалда. Бүгін Нұрсұлтан қаласының бас санитарлық дәрігері коронавирусқа қатысты талаптар сақталмаса, онда қатаң карантиндік шаралардың қайта қабылдануы мүмкін екендігін айтты. Сонымен қатар ол тұрғындарға бетперде тағу, әлеуметтік қашықтықты сақтау, адамдар көп жиналатын жерлерге баруды шектеу туралы қарапайым талаптарды орындауға бірнеше рет үндеу жасағанын атап өтті. Карантиндік шектеулер бірте-бірте жеңілдетілгенімен санитарлық талаптарды қатаң сақтау керектігі ақтөбеліктерге де жиі ескертіледі. Бірақ күннен күнге көшеде маска тағып, әлеуметтік арақашықтықты сақтап жүргендердің қарасы азайып барады. Дегенмен тұрғындар қауіпті індеттің екінші толқыны басталып, шектеу шаралары қайта күшейсе, бар талапты сақтауға дайын екендерін айтады. Адамның өзі үшін сол қажет сияқты, өзінің денсаулығы үшін. Өткені жасыратындымда жоқ, мен өзім мысалы сол маусым айында ауырып шықтым. Мен ауырғаным мысалы мен бір ай жарым ауырдым. Мен өзім айтатыным, әр адамға өзінің денсаулығы егер өзіне қымбат болатын болса, ол өзіне өзі сақтануға жет сияқты. Мен қалада тұрмаймын біріншіден. Ауылда бөлінде маска керек емес, үйден көп шықпаймын. Қалада әрине тағам. Тақты өткен талап етіп жатыр біріншіден әркім енді өз қауіпсіздігі үшін тағу керек. Мен қарсы емеспін бүкіл маска осы кигенге, бірақ осы біздің жұмыстарды жапуды керек емес деп ойлаймын. Өйткені адамдарда жұмыс жоқ, содан кесірінен өте көп шу шығып жатыр, митингтер болып жатыр қысқаша. Бірақ өзінің денсаулығы үшін барлығын осы сақтау керек деп ойлаймын. Ақша төлену болса істейді ғой бәрі адамдар. Төленбесе қайдан істейді? Ешкімде ақша болмаса, бәрі перчатка ақша, маскын ақша, базарын ақша. Еске салайық, біздің өңірде карантиндік шектеулер біртіндеп жеңілдетілді. Қазіргі таңда тек кинотеатрлар мен тойханалар жұмысы толығымен тоқтап тұр. Ал ірі сауда желілері мен жабық базарлар тек жексенбі күні локдаун тәртібін сақтайды. Бұдан басқа нысандар белгіленген уақыт тәртібімен жұмыс істеп тұр. Жанар Чапаева, Сергей Калашников, Тәулік.
17 жастағы ақтөбелік Нұрасхан Тынымжанов 10-15 жылға сотталуы мүмкін. Оған 15 жастағы жасөспірім қызбен жыныстық қатынасқа түсті деген айып тағылып жатыр. Ұлдың анасы айыппен келіспейді, ол бүгін мәлімдеме жасады. Анар Қосшанованың 4 баласы бар, барлығы әлі кәмелеттік жасқа толмаған. Көпбалалы ананың тұңғышы егіз ұлдар. Егіздің сыңары Нұрасхан Тынымжанов қаладағы колледждердің бірінде электрик мамандығында екінші курсты оқиды. Анығын айтқанда оқитын еді. Қазір жасөспірім тергеу изоляторында отыр. 15 жасқа енді толған қыз баламен қарым-қатынасқа түскен ұлдың үстінен қазір Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 122 бабының 3-ші тармағы, яғни 16 жасқа толмаған адаммен жыныстық қатынаста болу немесе нәпсі құмарлық сипаттағы өзге де әрекеттер бабы бойынша іс қозғалуды. Әуелде полиция бөлімдерінің бірінде жауап алынған. Жасөспірім айға жоқ нөмірі 5-ші қалалық тергеу изоляторында қамауда. Балан үстінен арыз жазған жоқ, просто қызын жаңағы 2-3 рет кетіп қалған соң қызы үйінен. Мамасы қызына бір айтқан, екі айтқан, енді түсіндіріп айтқан ғой, енді қызы болған соң. Мамасы сөйтіп түсіндіріп тұрғанда, жаңа қызы кете берген соң, мамасы барады, суд экспертиза беріп жібереді. Аналары жаңағы Сазинский отделға барып тұрғанда, енді Сазинский отдел ғой біздің қарайтын районымызда, батыс екіні. Соны жаңағы сотрудник полициялар, жаңа исследовательдер ішінде инспекторлар, солар барады, соларға айтады, жаңа мен қызымды тексеріп беріңізші деп. Олар барады, суд экспертиза жасатады сонда. Суд экспертизадан жасатқан соң уже дело үстімнен, баланың үстінен қозғалған. Ұлының болашағына алаңдайтын ана баласымен талай мәрте сөйлескен айтады. Тіпті үйіне келгіштеп кеткен қызбен ашық сөйлескен. Қыздың анасына да ескерту жасаған. Онымен балалар ата-аналардың айтқандарына құлақ аспаған. Ақыры екі жақ қыз 16 жасқа толған соң келесі жылы оларды үйлендіреміз деп шешкен. Алайда соңғы болған оқиға бұл жоспардың бұтшын шығарады. Кезекті рет үйінен қонбаған қызына ашуланған анасы сот медициналық сараптама жасатуға өтініш білдірген, бірақ сотқа шағым түсірмеген. Екі жақты болып біздер келісім беріп отырмыз. О бастан біздер негізі қарсы болған жоқпыз балдарымызға кездесуге. Бірақ балдарға тыйым салып отырмыз, өйткені кәмелетке толған жоқсыңдар сендер балдар деп. Балам үнемі өз қадамдарын бәрін айтып отырды. Барған қызына кездесу жүргені үшін бәрінде де айтып отырды. Балам ештеңе де жасырған жоқ. Балам даже неге Сазинский отделға барып отырғанда да сұраққа алып отқанда балам бәрінде де соның бәрін шынайы екенін айтып отырды. Махаббатын шынайы екенін айтып отырды балама. Баламды енді аман есен алып қалыңыздар, өтінемін. Мен баламның осындай статьямен шыққанын қаламаймын. Нұрасхан Тынымжановтың анасының айтуынша ұлы әділетсіз түрде қамауға алынған. Себебі елімізде бұл бап бойынша педофилдерді ғана соттайды. Ал 17 жасқа енді толған оның ұлы заң рұқсат берсе дәл бүгін қызбен отау құруға дайын. Тіпті Анар Қосшанова қыз баланы үйіне келін қылып түсіріп қоюға оқталған. Бірақ бұл да заңға қайшы әрекет болып саналатындықтан бас тартқан. Енді жасөспірімдердің машақатқа толы махаббат хикаясы қалай жалғасатыны белгісіз. Соталды тергеу амалдары жүргізілуде. Жұлдыз Мирханов, Алексей Оразов, Тәулік. Облыс орталығында сапалы жол жобасы аясында мониторингтік жұмыстар жалғасуда. Бүгін жол активтерінің ұлттық сапа орталығы мамандары мен адалдық алаңы жобалық кеңсесінің өкілдері Құрмыш ауданында болып, жаңадан төселіп жатқан асфальт жабынынан сынама алып зертханаға жөнелтті. Толығырақ тілші тарқатады. Құрмыш ауданындағы Жәнібек хан көшесіне күрделі жөндеу жұмыстарын Строй сервис Байсын А жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жүргізіп жатыр. Мердігер ұйымның өкілдері ұзындығы 1950 метр болатын көшені жөндеуге 130 миллион теңге қаржы жұмсалғанын айтады. Жоспар бойынша мұнда жаңа асфальт жабынын төсеу жұмыстары қазанның 10-на дейін аяқталады. Ал көшені жарықтандыру, жиектастар орнату сынды қосымша жұмыстар айдың соңына дейін жалғаспақ. Бүгін аталмыш көшеге адалдық алаңы жобалық кеңсесінің өкілдері мен жол активтерінің ұлттық сапа орталығы облыстық филиалының мамандары келіп, жол сапасын тексеру үшін сынама алды. Жол активтерінің ұлттық сапа орталығы облыстық филиалы биылғана жұмысын бастап қала жолдарының сапасын тексеруді қолға алды. Орталық директорының айтуынша, сәуір айынан бері жөндеу жұмыстары жүріп жатқан 88 көшеден сынама алынып, зертханада тексерілді. Ақтөбе облысы бойынша ұлттық сапа орталығы бүгінгі таңда осы жылға
жоспарланған 97 көшенің қазір 88 көшесін тексеріп болып атырық. Соның ішінде мынау біздің келіп тұрған Жуковский көшесі қазір танда ірденді асфальт бетон жамылғысы төселіп тұр. Бүгін сапалы жол адалдық алаңымен бірлесе отырып, осы жолдың сапасын тағы да екінші мәрте тексерейін деп отырмыз. Осы қаланың ішін тексеру барысында ақаулықтар табылып жатыр. Соның ішінде мынау соңғы ақаулықтарды айтып кететін болсақ, ол деген мынау Кирпичный көшесінде асфальт бетон жамылғысының, ұсақ дайынды асфальт бетон жамылғысының қалыңдығы жобалық сметалық талаптарға сәйкес келмей қалды. Сондықтан мердігер ұйымымен және тапсырыс берушіге хаттама жіберіп, оны мердігер ұйымы қазіргі таңда кесіп тастады. Қалындығы сәйкес келмей, соның орнына қазір сапалыда қалындығы проектілік және жобалық және сметалық талаптарға сәйкес келетін қылып салады. Атап өтейік, бұл жол сапасына қатысты анықталып отырған жалғыз заң бұзушылық емес. Ұлттық сапа орталығы бүгінге дейін 90-ға жуық заң бұзушылықты анықтап, оның 50-і түзетілді. Жалпы қала жолдарының сапасын адалдық алаңы жобалық кеңсесі де жіті бақылауда. Ағымдағы жылдың басынан бастап жобалық кеңсе өкілдері сапалы жол жобасы аясында 21 мониторингтік жұмыс атқарды. Нәтижесінде жолдарды тазалау бойынша 6, жөндеу жұмыстары бойынша 15 заң бұзушылық анықтады. Сапалы жол деген ол жаздың күні жасалып жатқан жолдардың жөндеуін және олардың салынуына мониторинг жүргізу. Қыс күндері ол қаланың көшелерін қардан тазарту мәселесінде біз назардан тыс қалдырмаймыз, онда мониторинг жасап қарап отырамыз. Осы жылдың басынан бастап 21 мына енді 22-ші осы көшеге шығып жолдарды қарауымыз. Одан енді 15 мына енді бұзушылықтар анықталып, сол бұзушылықтар туралы тиісті органдарға біз хат жазып, оны ең бастысы ол акимат, қалалық акимат, облыстық акиматқа айтамыз, қандай нарушениелер, қандай бұзушылықтар анықталғаны, сосын жаңа шаралар қолданады. Еске салайық, ағымдағы жылы қалада 100-ден аса көше жолдары күрделі және орташа жөндеуден өтіп жатыр. Бұл мақсатқа қазынадан 14 миллиард теңге қаражат бөлінген. Барлық жұмыстар қараша айының соңына дейін аяқталуы тиіс. Жанар Чапаева, Сергей Калашников, Тәулік. Білім және ғылым министрлігі Қазақстанда мектеп оқушыларының күзгі каникулы жоспарға сәйкес басталатынын жария етті деп хабарлайды Қазақпарат. Айта кетсек, бұған дейін Ресей астанасы Мәскеуде мектеп оқушылары күзгі каникулға мерзімнен бұрын шығатыны хабарланған еді. Ізін ала әртүрлі мессенджерде ақпарат шығып, Қазақстанда да оқушылар каникулға ерте шығатыны жайлы мәлімет тараған болатын. Қазақстанда мектеп оқушылары 5-14 қараша аралығында демалады. Ел және әлемде болған оқиғалар келесі топтамада. Соңғы дерек бойынша Қазақстанда 58 адамнан коронавирус инфекциясы табылды. Осы дертпен ауырып жатқандар арасында 3 адам көз жұмды. Бір күнде 69 адам жазылды. Бұл туралы Денсаулық сақтау министрлігі хабарлады. Өткен тәулікте Шығыс Қазақстан облысында 21 науқас тіркелген, Нұр-Сұлтанда 6, Алматыда 5 адамнан коронавирус инфекциясы табылған. Жамбыл, Түркістан, Маңғыстау, Қызылорда, Ақтөбе облыстарында бірде-бір науқас тіркелмеген. Елде коронавирус шыққаны ПТР-тестімен расталған науқастар 107833 адамға жетті. Басым бөлігі жазылған, наурыз айынан бері 1728 адам көз жұмған. Қазір індеттен 3300 адам емделіп жатыр, 46 бала. 92 адамның жағдайы ауыр, 21 сырқат жасанды салу аппаратына қосылған. Кеше Қазақстанда 10 адамның коронавирус пневмониясына шалдыққан анықталды. Пневмонияның осы түрінен бір адам қайтыс болды. Бір күнде 16 адам жазылып шықты. Бұл туралы Денсаулық сақтау министрлігі хабарлады. 1 тамыздан бері коронавирус пневмониясына шалдыққандар саны 32500 адамға жеткен, 27073 жазылған, 351 адам қайтыс болды. Елде коронавирус пневмониясы бөлек есептелгенге дейін, яғни 1 тамызға дейін 8 ай ішінде пневмонияға 256000 адам шалдыққан. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 3,3 есеге көп. Оның 35000-ы маусымда, 152 мыңы шілдеде ауырған. Арменияда 18-55 жас аралығындағы ер адамдар аумақтық әскери комиссариаттардың жазбаша рұқсатымен ғана елден кете алады. Бұл туралы елдің азаматтық авиация комитетіне сілтеме жасаған Спутник Армения хабарлады. Ал мойындалмаған Таулы Қарабақ республикасының армиясы Әзербайжан қарулы күштерінің Ан-2 ұшағы құлатылғанын хабарлады. Бірақ Әзербайжан қорғаныс министрлігі бұл ақпаратты жоққа шығарады. Сонымен қатар Әзербайжан азаматтарға әлеуметтік желілерге қолжетімділік шектелетіндігін ескертті. Айта кетейік, бүгін Біріккен Ұлттар Ұйымының қауіпсіздік кеңесі Қарабақтағы жағдай бойынша шұғыл отырыс өткізді.
Таулы Карабах Республикасының Қорғаныс министрлігі кеше-кеште армян тарапынан қаза болған әскерлердің жаңа тізімін жариялады деп хабарлайды Спутник Армения. Басылымның мәліметінше Карабах қақтығысында кеше тағы 26 әскери қызметкер қаза болған. Осылайша Таулы Карабах әскерлерінің арасында қаза болғандар саны 84-ке жетті. Қайтыс болғандардың арасында келісім шартпен жұмыс істеген екі әйел мен бір ерікті ер адам бар деп жазады басылым. Еске салайық, 27 қыркүйекте Таулы Карабахта соғыс жағдайы енгізілді. Польша экстремистік Дайш тобына қатысы бар және поляктармен украиндықтарды сол ұйымға тарты деп күдіккеленген 5 тәжік азаматын Тәжікстанға депортациялады. Бұл туралы Радио Полон хабарлады. Тергеу органдарының мәліметінше олар былтыр қаңтар айында ислам мемлекеті экстремистік ұйымына мүше болып кірген. Сирия және өзге елдердегі террористік ұйым жетекшілерімен байланыста болған деп айтылады. Тергеу органдарының мәліметінше олар әуелі Тәжікстанда жергілікті үкіметпен күреспекші болған, кейінірек ойынан айнып Германияға барып бірнеше теракт жасауды жоспарлаған. Қызылорда облысында бюджетке 776 миллион теңге шығын келтірген ұйымдасқан қылмыстық топ мүшелері ұсталды деп хабарлайды Спутник Қазақстан қаржы министрлігі қаржы мониторинг комитетінің баспасөз қызметіне сілтеме жасап. Қызылорда облысының экономикалық тергеу департаменті қылмыстық топты стоп абнал жедел іздестіру шаралар кезінде ұстады. Топ мүшелері жұмыстарды орындамай тауарларды тиеп жөнелтпей жалған шот фактуралар жазумен айналысқан. Қылмыстық топтың басшысы мен оның мүшелеріне қатысты қылмыстық ұйымды ұйымдасқан топты құру, оны басқару және оның қызметіне қатысу бабымен іс қозғалды. Тергеу жүріп жатыр. Бұл бап бойынша мүлкі тәркіленіп, 7 жылдан 12 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасы қарастырылған. Банк клиенттерінің ірі көлемдегі қаржысын талан-таражға салу күдігіне ілігіп, халықаралық іздеу жарияланған қазақстандық Дубайда қолға түсті деп хабарлайды Қазақпарат. 57 жастағы әйел бірнеше жыл бойы клиенттеріне білдірместен олардың депозиттік есепшоттарындағы ақшаларын заңсыз аудару арқылы 32 миллион теңгеден астам шығын келтірген. Қылмыстық қудалаудан жалтару мақсатында банктің бұрынғы қызметкері Біріккен Араб Әмірліктеріне ұшып кеткен. Осыдан кейін Интерполдың Қазақстандағы ұлттық орталық бюросы тұтқынға алу бұлтартпау шарасымен халықаралық іздеу жариялаған. Осы жылдың 18 қыркүйегінде әйел Дубайда тұтқындалып Қазақстанға депортацияланды делінген Нұр-Сұлтан қалалық полиция департаментінің ақпаратында. Күдікті әйел уақытша ұшаулаушыққа қамалып тергеліп жатыр. Атырау облысында карантин шаралары 12 қазанға дейін ұзартылды. Аймақтың бас санитар дәрігері Асылбек Шаров қаулы шығарды деп хабарлайды Тенгриньюс. Қаулы бойынша Атырау облысының аумағында кеше түнгі 12-ден 12 қазан сағат түнгі 12-ге дейін шектеу шаралары ұзартылды. Ойын сауық орындары, кинотеатрлар, букмекерлік кеңселер жұмыс жасамайды. Мемлекеттік органдар, квазимемлекеттік сектор, ұлттық компания, өзге де ұйымдарда қызметкерлердің кемінде 50% қашықтан жұмыс жасауға көшті. Қоғамдық тамақтандыру орындары таңғы 8-ден түнгі 12-ге дейін жұмыс жасай алады. Келушілер саны 50-ден аспауы тиіс. Демалыс күндері азық-түлік дүкендері мен дәріханалардан бөлек сауда орындары, базарлар жұмыс жасамайды. Білім және ғылым министрі Асхат Аймағамбетов ұлттық бірыңғай тестілеуде жоғары балл жинаған түлектердің педагогикалық мамандықтарды таңдай бастаған мәліметті деп хабарлайды Спутник Қазақстан. Өткен жылы педагогика мамандығын таңдаған студенттердің стипендиясы 21 мың теңгені құраса, президенттің тапсырмасынан кейін 90 айында 26 мың теңгеге дейін өсті. Ал бірінші қыркүйектен бастап болашақ педагогтердің стипендиясы 42 мың теңге мөлшерінде болып отыр. Бұл барлық мамандықтың ішіндегі ең жоғарғы стипендия. Студенттер кешеден бері осы стипендияны ала бастады деп жазды Аймағамбетов Фейсбук парақшасында. Оның айтуынша, биыл педагогикалық мамандықтарға түсу үшін шекті балл бірден 70-ке дейін көтерілсе де, педагог мәртебесі туралы заң қабылданғаннан кейін осы мамандыққа деген қызығушылық артты. Мәселен, биыл алтын белгі иегерлерінің арасында педагогикалық мамандықты таңдағандардың саны 1,7 есе өсті. Бұрын педагогикалық мамандыққа түсетіндердің орташа балы 55-ті құрайтын. Арнамыздағы шағын жарнамалық үзілістен соң көретін ақпараттар легіне назар аударыңыздар. Бүгін дүниежүзілік жүрек күні, аурулар ішінде ең көп өлім жітім жүрек қан тамырлары сырқатымен байланысты. Эко-марафоншылар Ақтөбеде желаяқтар жергілікті қолдаушылармен бірге көшет отырғызды. Рахат дегеніміз бақыттың қуатында екені дәлелденген. Өзіңізді және жақындарыңызды Эспрессо кофейнясының тіл үйірерлі тәттілерімен еркелетіңіз. Торттардың кең таңдауы, кез келген талғамға сәйкес дайыны және тапсырыспен жасалады. Джем қосылған пирогтар және дәмді пицца. Мереке мен қарапайым күнде де қуаныш сыйлаңыз. Эспрессо кофейнясы Локомотив кинотеатрында.
Нағыз қыдырыс табиғат аясында болу керек. Зимний сад мейрамханасы сіздерді жазғы алаңға шақырады. Біздің жазғы орнымыз мейрамхананың жайлылығына табиғат аясымен әрі береді. Кәуетпен люлекебаптың аңқыған иісі. Гүлдермен саялы бақтың ортасында тартымдырақ бола түсті. Сарқыраманың тазалығы, салқын сусындар, шығыс және еуропалық ас үйдің тағамдары. Ал дәл қасында мейрамхананың жабық залы, би алаңы бар. Жазғы бақ, қысқы бақтың жалғасы. Өз мерекеңізді таза ауада тойлаңыз. Кіру есігі ретро-парк жағында. Расширьте возможности вашей рекламы. Новая услуга «Реклама с QR-кодом» – это возможность перехода в один клик на ваш сайт или страничку в Instagram при просмотре ролика на Рика ТВ или баннера в газете «Эврика». Все, что нужно – навести смартфон. Смотри, сканируй, заходи. Рекламная служба медиагруппы «Рика». Звоните 220-250-222-300. Бүгін дүниежүзілік жүрек күні. Жыл сайын жүрек қан тамыр ауруларынан қайтыс болатын адамдардың саны басқа ауруларға қарағанда көп. Біздің өңірімізде де проблема өзекті. Дәрігерлер жүрек ауруына шалдығушылар қатары жасарып келеді деп дабыл қағуда. Марат Оспанов атындағы Батыс Қазақстан медициналық университеті жанындағы медицина орталығы кардиологтарының мәлімдеуінше, жүрек қан тамырлары аурулары ішінде ең кең тарағаны жүрек ишемиясы дерті. Жүрек қан тамырлары ауруларымен байланысты өлім жітімнің 40% да осы жүрек ишемиясы салдарынан болады екен. Қауіпті сырқат жүрек бұлшық еттерін артериалдық қанмен қамтамасыз етудің тоқтауы немесе азаюы салдарынан туындайды. Өкініштісі, бүгінде бұл дерт жасарып келеді. Жиі кездесетін жүрек қантамыр ауру, ол жүрек ишемия ауру, соң кезде ол жасарып келеді. Ең жас науқас бізде кездескен, ол 24 жасар науқас. Аурудың алдын алу маңызды. Жүрек қан тамырлары ауруына шалдығу қаупі басым топқа кіретіндер күнделікті тұтынатын тамағына мән беру қажет. Салауатты өмір салтын ұстануда аса маңызды. Негізгі факторлар ол тамақтану, өмір салты және зиянды әдеттері, темекі тарту сияқты. Медицинамыз дамып жатыр. Қазақстан жүрекке ең күрделі операция жасайтын әлемдегі 20 елдің қатарында. Ақтөбе медициналық орталығының бүгінде түрлі операциялар жасауға қауқары жетіп тұр. Біздегі мамандар шет мемлекеттерде біліктілігін арттырады. Мастер-класстар облыс орталығында да жиі өтеді. Жуырда Марат Оспанов атындағы Батыс Қазақстан медицина университеті мен Қазақстан Республикасының кардиологтар қауымдастығы халықаралық ғылыми-практикалық конференция өткізді. Арнайы Алматыдан келген елімізге белгілі интервенциялық кардиолог Оразбек Сахов жүрек қан тамыр ауруына шалдыққан науқастың жүрегінен стенд қою отасын жасады. Шеберлік классына медициналық орталықтың мамандары мен университет резиденттері қатысты. Таңшолпан Зайнулина, Сергей Калашников, Тәулік. Салқын түсе жедел респираторлық вирустық инфекциялар жанданатыны белгілі. Дүние жүзілік денсаулық сақтау ұйымы бұл тұмау коронавируспен қатар келу мүмкін екендігін ескертті. Сондықтан дәрігерлер суық тию тұмауратудың алдын алуға көңіл бөлу қажеттігін айтады. Бұл ретте тұмауға қарсы екпе алу ең тиімді әдіс саналады. Сондай-ақ адамдар иммунитет көтерудің өзге де әдістерін қолданулары қажет. Күздің ызғарда байқала бастады. Енді суық тегізіп, тұмауратушылардың қатары далғаяды. Иммунитет әлсіздер жедел респираторлы вирустық инфекцияны тез қабылдап алады. Ал аурудан аулақ болу үшін ағзаны бала күннен шынықтыру қажет дейді Шұғыла балабақшасының тәрбиешілері. Нөмірі 17-ші Шұғыла мектепке дейінгі ұйымында бүлдіршіндерді суыққа төзімділікке үйрету үрдісі ертеден қалыптасқан. Қазіргі таңда COVID-19 вирусы белең алғаннан кейін біз үшін балалардың өмірі ең бірінші орында болғандықтан олардың денсаулығын қауіпсіздігін біз барынша қатаң түрде сақтаймыз. Және медициналық шараларды мүмкіндігінше қатаң сақтап, таңертеңгісін балаларды барлық тексерістен өткіземіз. Міндетті түрде дене қызуларын және сонымен қатар антисептик сеуіп әрбір топқа жеке-жекеден қабылдау үстіндеміз. Біз ересек топтардың барлығына 15 баладан артық қабылдамаймыз. Және барлық шараларды сақтап, әрбір топта тек белгіленген метрлерді өлшеп, солай сабақ жүргізіп жатырмыз.
Ересектер үшін тұмауға қарсы ең тиімді әдістердің бірі вакцина алу. Биыл коронавирус қаупіне орай екпе салу науқаны ерте басталды. Әлі жүріп жатыр. Қазақстан бойынша тұмауға қарсы екпе алушылар саны 8%-ға өскен. 69 жастамын, мен дәрішу дегенді білмеймін. Спортқа барам, конькиге барам, бесплатны мегаға. Ай, лимонный чай, мұнда. Күнделікті зімбір, лимон шайын ішіп тұрамыз. Ауырамыз. Ауырған кезде енді көбісі табиғи өнімдерді пайдаланам. Тұрсам, витаминдерді, соның ішінде фруктілерді, абылай көп дәрге жүгінбейм. Сонымен бірге маусымға сай киіну, бетперде, дезинфекциялық құралдарды пайдалану, қолды жиі жуып жүруде естен шығармаған абзал. Таңшолпан Зайнуллина, Сергей Калашников, Тәулік. Экологиялық жүгіру марафонының қатысушылары бүгін Ақтөбеге келді. Бұл ерекше жүгіру марафоны үш әуесқой спортшының бастауымен Қазақстандық ұлттық ЮНЕСКО клубтары федерациясының қолдауымен жүзеге асуда. Оныншы тұрақ Ақтөбе жеріне жеткен желаяқтар Қобыланды Батыр атындағы орталық стадионда 4 сағат бойы тоқтамастан жүгірді. Оларды 6 ақтөбелік спортшы қолдап жүгіру марафонына қатысты. Марафонның жалғасы ретінде шығармашылық академиясы жанына 10 түп тал отырғызды. 18 күннің ішінде 18 қалада эко-марафон ұйымдастыруды көздеген спортшылар әлі бабында. Әр күні 42 шақырымды сәтті жүгіріп келеді. Тек кеше Қарағанды қаласында жаңбырлы күнде суық тигізіп алған Айдын Сәдібеков дәрігердің көмегіне жүгінген. Денсаулығын қалыпқа келтірген соң қатарға Түркістан қаласында қосылуы керек. Бүгін қалған қос қатысушы ғалым Чуашев пен Дмитрий Ким рекордтық көрсеткішке жетіпті. Ертемен орталық стадионда белгіленген 42 шақырымды 4 сағат 14 минутта жүгіріп келген. Ақтөбе қаласында бүгін бізден бірге Ақтөбе қаласының 6 спортсмені толық дистанция 42 километр жүгіріп өтті. Ол рекорд. Өйткені көп адамдар 20 километр, 10 километр, 5 километр бізден бірге жүгіреді. Но бүгін 6 адам бізден бірге көмектесіп, қасымызда поддержка беріп, дистанцияның бәрін толық өтті. Проект әр қаладан қалаға үшін масштаб үлкейіп жатыр. Өйткені көп адамдар жазып жатыр, көп адамдар өз қалаларында жүгіріп жатыр. Видео, фото, сообщениемен жіберіп, біздің проектті поддержка беріп жатыр. Ойлайым, ертең бір-екі жылдан кейін бұл проектті тағы да қайталап өткен шығады, бірақ уже подготовительный база бар. Марафон қатысушыларын шығармашылық академия сауласында күтіп алған спорт жанашырлары олармен бірге аға шекті. Шығармашылық академиясының айналасына жасыл желек орны егу, гүлдендіру шарасымен жыл сайын, былай айтқанда жыл бойын айналсамыз. Өйткені қыстай біздер бұны гүлдер егеміз, өзіміздің қысқы бағымыз бар. Жаз кезінде газонды тазарту, егу, оны күту, суару жұмысымен айналсамыз. Жасыл желекті сенбілік сайын егеміз. Сенбіліктерді шығып, айналамыздағы талдардың ара қашықтығын енді мамандармен ақылдасып, қазір жиілетіп келе жатырмыз. Өткен сенбі күнінде біздер жақсы талдар ектік. Марафон аясында еліміздің 18 қаласында мыңға жоқ жасыл желек отырғызылу қажет. Шыбықтардың көп бөлігі Семей қаласына егіледі. Талдықорған қаласында бастау алған марафон 7 қазан күні Алматы қаласында аяқталмақ. Марафоншылармен барлығы 760 шақырым бағындырылады. Жұлдыз Мейірханова, Алексей Оразов, Тәулік. Еріктілер күшімен жыл басынан елде әлеуметтік маңызы зор ондаған жалпы ұлттық жоба қолға алынды. 2020 жыл волонтерлар жылы аясында біргеміз жобасы негізінде 7 бағытта жұмыс жүргізілген. Облыста жыл басында мыңға тарта ерікті жұмылдырылған 35 ұйым өз жұмысын бастап кеткен. Олардың көмегімен пандемия кезінде науқастарға нақты көмек көрсетілді. Жүректен жүрекке, Нұр Шапағат, Ақтөбе қайырымды жандар секілді еріктілер топтары мүгедек жандарды, жалғыз басты қарттар мен мұқтаж жандарды қолдап, тіпті кейбір адамдарға алғашқы медициналық көмек бере алған. Бүгін облыстық жастар саясаты мәселелері басқармасының басшысы Сәбит Мұқанов орталық коммуникациялар қызметінде өткен брифингте осындай мәлімдемелер жасады. Өз сөзінде мемлекет басшысы волонтерлікпен айналысу қазақ халқының бойында бар асыл қасиет екенін еске салып, ата салтымызды қайта жаңғыртуда сәті келгеніне тоқталды. Игі іспен айналысу адамдарға жақсылық жасау халқымыздың көне заманнан келе жатқан дәстүрі. Біз осы дәстүрді сақтап қалуымыз керек, себебі біреуге қол ұшын созып, қолдау көрсету қанымызға сіңген қасиет. Халқымызда осындай береке бірлікке шақыратын асар дәстүрі бар. Бұл ғасырлар бойы құндылығын жоймаған
ата салтымыз. Жұмыла көтерген жүк жеңіл дейді халқымыз. Волонтерлік қызметтің басты мақсаты да бірге жұмылып халыққа қызмет ету, деп айтқан болатын Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев. Бүгінде дүние жүзінде волонтерлікпен айналысу үрдісі кең таралған әлемдік қозғалысқа айналған қозғалыс болып табылады. Мәселен, әлемдік ішкі жалпы өнімнің 2,15% еріктілер еңбегінің нәтижесі. Қазірдің өзінде жер бетінде 1 миллиардқа жуық адам волонтерлікпен айналысады. Олардың жаһандық дамуына тигізер үлесі зор. Көптеген елде волонтер атану қалыпты жағдай.